мынау серікжанды енді қазір екі айға дейін ұйғамағанда ешқандай сыртқы ішкі информациялардан хабар жоқ, ақпарат жоқ. Екі айдан кейін сот басталады деп отыр. Бұл енді жала болса да алдын ала ұзақ уақыт ұйымдастырылған нәрсе. Біздің де еркен бір информациялардан негізіміз бар. Бұған бүгінгі дүниеде құпия нәрсе жоқ, барлық әлемде ақпарат ашық. Анау Американың ар жағында не болып жатыр, бізде осы жақ біледі, осы жақта не болып жатыр, Америка біледі. Олы құрлықтар ұласқан дүние қазір. Сондықтан сыртқы ықпал өркениетті елдердің, адам құқықтардың және Қазақстандағы ұлтжанды азаматтардың, Қазақстанның билігінің ішіндегі бірігу арқылы алдағы уақытта біздің Серікжан халыққа жасаған жұмысын ескере отырып, ешқандай кінәсіз деп өзінің ата жұрттың жұмысын ары қарай жалғастыруына мүмкіндік бар ма? Әрине бар. Ол ешқандай қылмыс істеген жоқ. Ол жаңағы жердегі 17 адамның хаты, Қытайдағы адамдар зардап шегіп жатыр. Ол бұрында зардап шекпеген. Ол ешқандай негіз жоқ ұлтаралық кикілжің туындатып отыр дегенге. Мен сенбеймін оған. Ол мүмкін кейбір жерде біреулердің көзқарасы бұл жерде мемлекет басшысының өзі де білмейді, мен сенімдімін оған. Бұл жерде жігіттерге айтар едім, күштік құрылымдағы кішкене ұлттық ұждандарыңызды оятыңыздар, кеуделеріңізді. Бұндай жігіттерді кішкене өзіміздің жаңағы немізге пайдаланудың орнына апарып оны жауып тастау деді, тіпті бұл болмайтын нәрсе. Ол күш, ол жаңағы мына кісілер айтпақшы, телефон қоңырау шалып айтса да мәдениетті түрде баратын жігіт ол. Ол ешкімнен, заңнан. Мен таңғаламын, Сирияның ана Еуропаға қашып кірген мигранттар, босқындарының өзі көшеде айғайлап жатады бүйтіп, бізді үйтті бүйтті деп. Ал бұл Қытайдан келген ағайындар ешқандай көше тәртібін бұзбайды бұлар. Өте тәртіпті халық сондай. Бұларды енді ары қарай басыну ма сонда? Бұл қалай сонда? Мен түсінбеймін. Бұға берсе сұға береді деп соншама көз жастарын төгіп үйлерінде қорлық көріп отырған оларға материалдық көмек беруіміз керек біз әрбір деңгейі мемлекеттің есебінен. Бұлар деген елім жұртым, олар деген кезінде 1756 жылы мына циндіктер кеп мына таза қазақша сөйлеп отырған қалмақтарды қырып тастаған. Бұлар бәрібір будда дінде толық қабылдамайды, бұлар тілі де өзгермейді бұлардың деп. Сол кезде солардың босаған жерге бұл ата бабамыздың жері деген Абылайдың, Төле бидің хан кеңесінде шешіліп, бұлардың аталары сол мақсатпен кеткен ол жерде. Сол жерде мал жайып тұқымымызды, санымызды көбейтейік деп. Ол ешқандай бұл жерден қашып кеткен халық емес, жергіліктілерде сондай. Мен өзім жергіліктімін, білем бәрінің ойын. Сөйтіп сондай пікір қалыптасқан қараңғылықтан, надандықтың кесірінен. Бұлардың аталары сол жерге кәдімгідей хан кеңесінде шешіліп кеткен. Бұлардың аталары жерімізді кеңейту мақсатында, кейін алда жалда былай болып жатса саясат өзгеріп өз жерімізге өзіміз ие болып қалайық деген мақсатпен кеткен. Енді олардың келген тұқымдарын осынша жылатуға бола ма? Оған араша түскен бейшара баланы аппаратта оны апарып күштеп апарып жауып қояды. Анау ертең заман өзгереді, заман келеді, сол кезде ұятты болады ол жігіттер, күшті күш көрсетуге болмайды. Бұл әрі қарай ісін ұйғамақтан да шығару керек. Мына ата жұрттың Алматыдағы офисін ашып беру керек. Ол жерде ешқандай ұрлық істелініп, ешкім ол жерде қылмыс жасап жатқан жоқ ол жерде. Ол ұйғырлардың асына барып сөйледі екен деп, енді ұйғырларда, оларда біздің ағайындар, мысалы оларда ана жақта қаншама олар түрмеге түскен адам шықпайды екен Қытайда ұйғырлардан. Қазақтар әйтеуір мына жақта елі бар, әйтеуір жұрты бар, мына елбасы бар, бүткіл әлемге танылған қорғаны бар кішкене болса да. Енді ол бейшараларда енді шақырады ғой, енді ол қиналып жатқаннан кейін енді ол жердегі қателіктерін бетіне басып жатыр дейді. Жаңағы былай деп джихад деп сөйлепті, үйтіпті бүйтіпті деп. Енді ол енді сөзден қателескенде елді жаңағы бір көтеріліске шақырып жатқан жоқ қой. Ол жігітті жіберу керек. Біз сотта көмектесе, біз айтамыз өзіміздің ойымызды. Біз деген үлкен біраз инстанцияға хат жазуды ұйымдастырамыз. Президенттің өзі есту керек бұны. Прокуратура, сыртқы істер, ішкі істер министрліктері. Мен өте жақсы айтпасыз, Бақытжан мырза. Жаңағы Қазақстандағы жалпы қазір зиялы қауым бар, ұлтшылдар бар, билікте кейбір адамдар да бар, барлық облыстарда Серікжанға деген алаңдаушылық бар. Барлық облыстардан бізге звонок тұр, келіп жатыр. Ал енді жаңа сұрағымды қайталауға тура келіп отыр. Осы Қазақстанның ұлтшылдары болып, билігіндегі болып, зиялы қауым болып, мына халық былайша айтқан қазақ халқы, сонымен бірге мынау Еуропадағы жалпы әлем қауымдастығындағы адам құқықтарын қорғайтын ұйымдар, мысалы ошол мына Америка елшілігі көп күш салды.
осылардың Серік Жамдаштың арғай әділдікпен шығып, осы халқына жалғастыр жұмысын жасай беруіне мүмкіндік бола ма сотта? Мен болады деп ойлаймын, өйткен оған белсен түрде атсалысу осы Серік Жамның жанында бұрынғы жүрген жандағы бірге қимылдап әрекет істеген жігіттер жүгіру керек соған. Аяғына дейін жүгіру керек. Қытайдың әлеуетті мемлекет екен, ертең солардан зиян шекпетем деп отырған адамдар бар, қазір үндемей үйлерінде жаңағы енді бұл іске араласқысы келмей отырған. Олар енді өзінің адамгершілік мына қазақ халқына деген болашағына, ана балаларының, немерелерінің, шөбере шөпшектерінің болашағы үшін осы іске ең болмаса бір-бір үн қату керек деп ойлаймын мен. Ұжданы бар адам, негізінде ана ата бабасынан кішкене жаңағы негізбен кіреді ғой негізінде. Сондай адамдар бұл жерде бұл күреске шығу керек деп ойлаймын. Және ол ұлтшылдықтың қаны бар бойында. Иә, кез келген адам өз ұлты үшін, кез келген өнер адамында жазушы бойында сиясы, зиялы деген бойында сиясы бар жазатын адамдардың бәрі бұған үйретуі өлу керек деп ойлаймын. Мен ол кісілерді әлі естімей жатқан шығар. Ол кісілерді күреске шақырамын. Елбасымызға тезірек жеткізіп мына мәселені арашалап алып қалуымыз керек бұл жігітті. Мен өзім шақырып, өзім репортерлардан естігеннен кейін мен өзім жаңа пікір білдірдім жеке. Оны интернет сайттардан оқыңыздар, тыңдаңыздар. Мен көп нәрсе айтар едім, бірақ біздің қазіргі ұлтшылдардың басында жүрген жаңағы 80 жасқа келген ақсақалымыз жаңағы Мұхтар Шахановтың денсаулығына байланысты мен көп жағдаяттарды жасырып қалдым. Әлі де жөніне келер деп ойлаймын ол кісі, ақсақал. Ол қазақ халқына істеген жақсылықтары бар ол кісінің алдында. Шыңғыс ханда 9 қате жіберген адамның 9 қатесін кешірген екен ғой. Енді ол кісі әлі де біздің төрімізде отыратын кісі, әлі де сол кісілер осыған көмекке келу керек деп ойлаймын.